Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендерім! Баршаңызға қайырлы күн! Тауықтардың жемдері салынып тұр. Қазір тауық қораға келе жатырмын. Мен тауықтарымды қазір сатып жатырмын. Алам дейтін адамдар болса, хабарласыңыздар. Вообще 15 бас, 15 бастың барлығын берем. Жұмыртқа туып тұр әлі. Туып жатыр жұмыртқаларды. Қазір бұларды шығармаймын. Шықпаңдар, шыққан жоқсыз ба? Қазір бір 11-лерге қарата шығарамын. Әлі жарты сағат уақыт бар. Оған дейін туатындар туып алсын. Кеше ерте шығарып жіберіп, тауықтар тумай қалды ғой вообще. Так, осы тауықтар бізде сатылады. Общий 45 мыңға берем. Себебі басқа тауықтар алайын деп жатырмын, породистый. Сол себепті осы тауықтар сатып жатырмын, ақшам жетпей жатыр. Орал қаласында тұр. Алатын болсаңыздар, хабарласыңыздар. Мінекей, негізі сатпаймын деп ойлап едім, бірақ сатуға тура келіп тұр. Ана тауықтардың бағасы түспей жатыр ғой, сол себепті соларға жетпей жатыр осы. Бірақ не тауықты алатынымызды әзірге айтпаймыз. Все, давайте, жақсы, достар, алатын болсаңыздар, хабарласыңыздар. Мына түсірілмей.